Қытайда 6 жарым балдық тағы бір жел сілкінісі болды. Жерасты дүмпулері Шыңжаң ұйғыр автономиялық өлкесінде тіркелген. Құрбандар мен жапа шеккендер жайлы әзірге мәлімет жоқ. Бұған дейін аспанасты елінің Сычуань провинциясында 7 балдық зілзала болған еді. Соңғы мәлімет бойынша 9 адам қаза тауып, тағы 160-тан астамы жарақат алған. Марқұмдардың дені туристер. Артынша өңірде тағы 800-ге жуық жерасты дүмпу тіркеліпті. Табиғи апаттан кейін жергілікті билік қауіпті аймақтан 31 мыңнан астам туристі шұғыл эвакуациялаған. Олардың барлығы ең қажетті нәрселермен қамтамасыз етілді.